Оралдық бүлдіршінге құны 1 миллиард теңге тұратын екпе салында препарат Қазақстанда тіркелмеген. Мұндай ем-дом өте қымбат саналады. Zolgensma препараты шетелден арнайы жеткізілген. Қыздың ата-анасы қуанышты жаңалықпен әлеуметтік желіде бөлісті. Сәбиді Қазақстан халқы ама алып қалды деп отыр. Осындай омыртқа бұлшықетінің атрофиясына шалдыққан 4 балаға осы препарат сатып алынған. Құны 3,7 миллиард теңге. Қаражат Қазақстан халқына қоры арқылы төленді. Сондай қордан қаңтар оқиғасына зардап шеккендерге 5 миллион теңгеге қайырымдылық көмек берілді. Оның ішінде қаза тапқан әскери қызметкерлердің ішкі істер және ұлттық қауіпсіздік органдары қызметкерлердің отбасына 133 миллион теңге. Ауыр жарақат алған әскери қызметкерлерге ішкі істер және ұлттық қауіпсіздік органдарының қызметкерлеріне 318 миллион. Қаңтар оқиғасынан кездейсоқ құрбаны болған ел азаматтарының отбасына 35 миллион. Қаңтар оқиғасы кезінде зардап шеккен балалардың отбасына 9 миллион теңге берілді. Бұл бағыттағы жұмыстар әлі де жалғасады.